Ақмаржан тіс емханасы 1974 жылдан бері жұмыс жасап келеді. Мұндағы ұжым мүшелерінің мақсаты ортақ. Халық игілігі жолында аянбай тер төгуді көздейді. Рахымжан Абжаппаровтың басқаруындағы мекемеге мереке қарсаңында арнайы бас сұққан едік. Тіс шылу бөлімі, сонымен қатар тіс салу бөлімдері бар. Бұл бөлімдердің барлығында да қазіргі таңда жаңа тәсілдермен жұмыс жасалынуда. Біз әсіресе қазіргі жағдайда мынау халықаралық Түрік университетінің клиникасы мен ондағы кандидат медициналық науқтармен жұмыс жасаймыз. Ол кісі бұрын біздер мысаға ең қиын жылынатын тістер болсын, ең қиын дертпен келген ауруларды науқастарды біз Шымкентке жолдайтынбыз. Қазір осы науқастардың барлығы біздің өзіміздің емханада жасалынып жатыр. Күләйша Тұрғанбек қызының еңбек өтілімі 20 жылдан асты. Қазір осы емханада ақылы қызмет көрсететін орында жұмыс жасайды. Соңғы дамыған әдісті қолға ала отырып, емделушілердің көңілінен шығуда. Біздер зейнеткерлерге көбінше алма салмалы тісті көбінше жаңадай тістер бар болады, тістер жоқ болады. Частичный протез болады и полный протез болады. Соны біз зейнеткерлерге салып жатырмыз. Тістер болмайды, олар протезді жақтырмайды, алма-салманы. Соған мынандай екі шетінен коронка кигізіп, ортасына сүйек тістерін салып тағып жібереміз. Ал бұл жұмыс бір аптаның ішінде тағылып кетіп жатыр. Ақмаржан тіс емханасында жалпы саны 40-қа жуық стоматолог дәрігерлер бар. Оның 10-нан астамы жас мамандар. Сондай ақ терапия, хирургия, протез сынды кабинеттері әрбір емделушінің жанына шипа беретін ақ қабаттылармен толыққан. Айта кетерлігі 16 жасқа дейінгілерге ақысыз түрде қызмет көрсетеді. Ендеше халықаралық мерекелеріңізбен қымбатты тіс дәрігерлері. Ақмарал Ғаниқызы, Олжас Тілесұлы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран Түркістан.